Түннің бір уағы болса да, Ұлжалғас экран алдынан кетер емес. Алдымен жарты сағаттай тамашаны тамашалады да, сонан ылғи бір шетелдің киноларын қызықтады. Әсіресе бірін-бірі тырдай етіп шешіндіріп, көлдей төсекке жата кеткен екеудің әрекетін көрген соң мазасы кетті. Жүрегі атқақтай соғып, екі беті дуылдады. Алғашқыда осындай иятсыз киноларды неге көрсетеді екен деп ойлаушы еді. Енді тағы да жалғастырса қайтеді екен деген тілегін іштей айтып қалды. Бірақ телевизордың барлық каналын сүзіп шыққанымен ондай көріністі кездестіре алмады. Тізесіне басын қойып, ұйықтап қалған азаматты төсегіне жатқызып, өзі де шамды сөндіріп, қасына жантайды. Бір сәт ұйықтап кеткендей болды да, кенет оянып кетті. Содан таң атқанша кірпігі айқасқан жоқ. Көз алдынан жаңа ғана кинодан көргендері қайтадан тізіліп өтті. Денесі бір сып, бір суынды. Үстіндегі көрпені теуіп тастап, астындағы ақжайманы үстіне жапты. Біраздан соң одан тітіркеніп жаурағандай болды да, қайтадан көрпе жамылды. Енді байқады, көрпенің мақтасы іртік-іртік болып, түйдектеліп кеткен екен. Ертең сөгіп алып, біраз түтіп, қайта салмасам болмайды екен, деп ойлады. Бұл көрпені Базарбай екеуі үйленгенде шешесі көрші кемпірге қаптыртып, қасына екі көрпеше мен екі жастық қосып, соңынан алып келген еді. Ойлап қараса, оған да 4 жылдай болып қалыпты. Көрпені қайтадан ашып тастады. Қызуы көтеріліп, жүрегі қысылып кеткендей болды. Жаңағы киноны бекер көрдім деп ойлады Ұлжалғас. Кеш болса, жалп етіп сөніп, жарықта сөнбей қалды қасақана. Ақыры болмаған соң жеңіл киініп, ауызғы бөлмеге шықты. Жарықты жағып, кітапханадан әкелген бір-екі кітапты парақтады. Бірақ оқи алған жоқ. Есіне қайтадан Базарбай түсті. Ауылдағы 9 жылдықты бітіріп, қалаға 1 жыл оқыған соң, совхоз орталығындағы мектепке ауысқанда, Базарбай соңғы сыныпта оқитын екен. Онымен көрші ауданға мақта терімге барғанда жақынырақ танысты. Ұзын бойлы, бұйрабас жігіт бір көргеннен айналшықтап соңынан қалмай жүрді де, тез икемдеп алды. Әңгімешіл Базарбай гитараға қосылып әнде айтады екен. Ұлжалғастың мақтасын теріп, қабын арқалап, әй-шәйге келтірмеді. Кеш болса биге сүйреп, одан шығып, мақталыққа қарай қолдыңдап кететінді әдетке айналдырды. Талдардың тасасына апарып құшақтап, сүйіп, есінен тандырды. Сондай бір күні қырманда жиналған мақтаға көміліп, таң атқанша жатты. Енді өмірлік бірге боламыз, деді Базарбай. Енді екеуміз бір адамбыз, бір адамдай болып бірігіп кетеміз. Мына үстіміздегі киімдер бізді бөліп тұрмауы керек. Базарбай жалма-жан киімдерін шешіп, соңынан мұны да шешіндірді. Естісінен айырылғандай болған Ұлжалғастың қарсыласқатын шамасы жоқ еді. Тіпті қарсылық білдіруге ниеттенген де жоқ. Тек екі бұтының арасы пышақ кескендей шым ете қалғанда ғана қатты ауырсынып, төменгерінің қыршып алды. 2 айға созылған мақта терім мерзімі зымырап өте шықты. Ауылға оралғанда оларда 3-4 күн демалыс берілді де сабақ қайта басталды. Көп ұзамай Ұлжалғастың мазасы кете бастады. Басы айналып, жүрегі айныды. Алғашқыда не болғанын қыз түсінген де
жоқ. Тағы да 1-2 айдан соң іші томпайып өсе бастағанда 2 қабат болғанын біліп зәресі ұшты. Ешкімге көрсетпей оңашада 2 көзіне ерік берді. Көзінен сорғалаған жас кеудесіне құйылды. Ондай сәтте Базарбай есіне түседі. Ол алғашқы кезде біраз келіп жүрді де, бұл ауруын себеп қылып кездесуге шықпай қойған соң жоламай кеткен. Ұлжалғастың нағашы әпкесінің үйінде тұрушы еді. Әпкесіне жылап отырып шынын айтқаны. Ауылдан әке шешесі келді, айқай-шу шықты. Ақыры үлкендер араласып, Базарбаймен қосылды. Әбүйір болғанда ата-енесі жақсы адамдар екен. Совхоз директорына айтып жүріп, Базарбай екеуіне 2 бөлмелі осы үйді алып берді. Жазға қарай өмірге Азамат есімді ұлдары келді. Базарбай мектепті бітіріп, совхозға жұмысқа кірді. Ойы осы араға келгенде, Ұлжалғас бөлменің сол жақ бұрышына орналасқан трюмоның алдына барды. Жөнді ұйықтамағандықтан болар, 2 көзінің айналасы іскен сияқты. Тарқатылған шашы қолбырап кеткен. Айнаға жиі қарап, өзінің көркіне ерекше мән беретін Ұлжалғас, жалма-жан тарақты алып, шашын тарап, көзін сүргілеп, бетіне опа жағып, ернін бояп, өзін тәртіпке келтірді. Жоқ, қорқатында емес, ақша беті албырап, 2 көзі жәудіреп, жұтынып ақ тұр. 20-дан асып, 21-ге табан тіреген келіншек нағыз зар күйінде. Әттең, қасында Базарбай жоқ. Мектепті бітірген жылы күзде Базарбайды әскерге алып кетті. Военкоматқа жас баласы бар деген анықтама апарып еді. Оған қараған жоқ. Бала 1 жасқа толғанша отсрочка алуға болады екен. Бірақ Базарбай міндетімді тез өтеп қайтайын деп кете барды. Осыдан 1 жыл өткен соң Базарбай командирінен алғыс алып, 20 күндей демалысқа келіп кетті. Ұлжалғас күйеуін тосырқап қалған екен. Кейбіреулердей алдынан жүгіріп шығып, мойнына да асылған жоқ. Қайта Базарбай мұны құшақтай алып, ернінен сүйіп, сағынып жеткенін білдірді. Есесіне барлық қызық түнде оңаша қалғанда басталды. Базарбай 1 жылдың ішінде 2 иығы 4 бақтанып, аяқ қолының бұлшық еттері ойнап, әулетті жігітке айналыпты. Үркектеп қалған келіншегін қойнына алып, құмардан шықты. Ұлжалғас өзінің әйел екенін енді сезінді. Еркектің салмағына езіліп, бойына тараған әлдебір ыстық нәрсенің әсерінен 62 тамыр балқып, ләззат алды. Базарбайды әскерден келгенде тосырқап қарсы алған Ұлжалғас, енді қайтып кетерінде сыңсылап жылап, мойнынан тас қылып құшақтап, қимай қоштасты. Бұған дейінгі 1 жыл елеусіз өте шыққан екен. Енді әрбір түннің, күннің өтеуі мұң болды. Кеш болды дегенше өзін қоярға жер таппайды. Амалсыздан Базарбайдың суретін қолына алып, мезгіл-мезгіл шөлпілдетіп сүйіп, хат жазатын болды. Бұл да бір дәурен екен. Сағыныштың отына күйдіріп, тағы 1 жыл әніміне өтер шығар деп жүргенде, Базарбайдың әскери дайындық кезінде опат болғаны туралы қаралы хабар жетті. Ұлжалғас күйіп жанып, бір өліп, бір тірілді. Темір табытпен әкелген Базарбайдың денесін сол күйінде ауылдың сыртындағы зиратқа жерледі. Тіпті табытты ашып көрсетпеді де. Естуінше танкінің ішінде жанып кеткен көрінеді. Содан бері
3 жыл өтті. Уақыт емші дегені рас екен. Алғашқыда көзінің жасы құрғамай, қайғуын ішкен уын бұл ағайын құрбы құрдастың көмегімен қайтадан басын көтеріп, тағдырдың жазғанына көндіге бастады. Облыс орталығындағы колледжге сырттай оқуға түсіп, қайнатасының көмегімен жұмысқа орналасты. Ұлжалғас таңертеңгі шайын ішіп, азаматты енесіне тастап, жұмысқа келді. Кітапхана алдында Өміржан күтіп тұр екен. Сәлем бердік, деп амандасты. Сен өзі күннен күнге әдем болып бара жатсың ба? Енді қайт дейсің? Саған ұқсап, сөлбірейіп жүре берейін бе? Мен басы бос әйелмін. Еркектердің көзіне түсуім керек дегендей. Өміржан не дерін білмей қалды. Шамасы мұндай жауапты күтпеген болу керек. Есікті ашып екеуі ішке кірді. Өміржан оқыған кітабын өткізіп, кітап сөрелерін ақтарып жүріп, тағы біреуін алды. Оны мұны айтқан болып, сипақтап, біраз жүрді. Ақыры, бүгін кешке қайда боласың? Деп сұрады. Қайда болушы едім? Үйде боламын да, дейді бұл. Немене, киноға шақырайын деп педің? Жоқ, бүгін клубта кино болмайтын күн ғой. Жай, әншейін сұрадым. Жалпы, Өміржан момын жігіт. Жоғары білімді, мектепте мұғалім болып істейді. Әлі үйленбеген. Күнде болмаса да, кітапханаға күнара келеді. Дәл бүгінгідей ерте келіп, Ұлжалғасты күтіп тұрады. Оның осылай келіп кетуі соңғы кезде Ұлжалғастың ызасын келтіре бастады. Онда мен кеттім, деді Өміржан. Кетсең, жолың болсын. Қайтып келмесең де болады деп айта жаздады. Өміржан маған сөз салатын шығар деп дәмеленіп жүрді ол. Келген сайын мұны ұнататын кейіп танытады. Әр нәрсені сұрайды. Әзілдескен болады. Одан әріге бармайды. 30-ға жақындаған сүрбойдақ мына түрімен әл талай жүретін шығар. Ыстық суығы бірдей әрі-сәрі жүретін осындайларды Ұлжалғастың әкесі Наурыз көже деп атайтын. Сірә Наурыз көженің тегін әрі ыстық болмайтынын меңзесе керек. Кітапханаға біреу қуғандай болып, 2 бала кірді. Менің атым Қожаны беріңізші, деді бірі. Өздері те қожадан айнымайды. Ұлжалғастың көңілі көтеріліп, жүзіне күлкі үйірілді. Балалар шығып кеткен соң, Жидекүл апай келді. Ұзақ жылдар мектепте мұғалім болған қария кітап оқудан жалықпайды. Кезінде Ұлжалғастарға да тарихтан сабақ берген. Хал жағдай сұрасып, іш тартып тұрады. Басқа түскен пәлекетке мойыма, әлі ақпағың ашылар, басың жас қой, дейді. Аңдамай, тағы да бір нәрсеге ұрынып жүрме, деп қосып қояды. Мезгіл түске жақындағанда, совхоз директорының хатшысы келіп, бастыққа шақыртып кетті. Директор өткенде кітапханаға келіп, кітап қорын көріп, бөлменің сықырлаған еденін басып, байқап, қандай жәрдем керектігін сұрап кеткен. Мүмкін сол мәселемен шақырған болар. Әлде кітапхананы аралай жүріп, оның үсті басына қарағыштап, 2 көзімен ішіп жеп кетіп еді, кім білсін. Ұлжалғас кабинетке кіргенде, бастық орнынан қарғып тұрып, оның қолынан алып, қарсы алдына отырғызды да. Халің қалай айналайын, деді. Жаман емес. Кітапханаға келушілер бар ма? Әрине, бар. Айлық алып тұрасың ба? 3 айдай болып қалды. Ақша жоқ деп бермей жатыр ғой. Иә, ақша жағы
қиын болып тұр. Бірақ саған бергіздіремін. Осыны айтып директор орнынан тұрып кетті. Аяғын жай басып, Ұлжалғастың жанына келді де. Саған айтайын дегенім, аудан басшылары кітапхананы жабу туралы тапсырма берді. Балабақшаны, клубты, тіпті медпунктті де жабуға тура келіп тұр. Әрине, саған қиын болатынын түсінемін. Сондықтан, егер мақұл десең, хат жетіп алайын. Түбінде мен қайда болсам, сен қайда боласың. Жалғыз қыдырмаймын, деп тоқ еткізді. Ұлжалғас директордың көкейіндегіні бірден түсінді. Елуді еңсерген қамқоршы көкеге қалай тойтарыс беруді ойлады. Хатшы қызыңыз бар емес пе? Оны босатып жіберейін. Ойланып көрейін, ата-енеме айтайын, деді ол аузына басқа сөз түспей. Директордың кабинетінен шығып, кітапханаға келген соң, келіншекті қалың ойлар қамап алды. Сонда директордың не ойлағаны бар? Мұны өзіне қуыршақ етіп алмақ па? Қаншалықты қамқорлық көрсетпекші? Жоқ, бір қызықтап, далаға тастап кетпек пе? Ерегіскенде есебін тауып өміржанға тиіп алғаны дұрыс па? Қанша дегенмен жоғары білімді мұғалім өлтірмейді ғой. Бірақ соның тірі жанға лайықты бір қылығы жоқ. Еркек болып жарытпас. Соңғы сөзді айтып, Ұлжалғас біраз күліп алды. Кенет көз алдына Оразбай келді. Айтпақшы, ары өткенде бер өткенде, түйедей тракторын қаңтарып қойып, 15 минутқа кіріп шығатын сабаз соңғы кезде неге жоқ болып кетті? Оның есіне қылмиған қатыны күйеуін аңдып, құлағын түріп, 2-3 рет келіп кетті. Түк білмегендей, біздің Қарадау қандай кітап оқып жүр, дейді іштей. Өзің сұрамайсың ба? Дейді күбірлеп ол. Зымыра, япырмай, Құдай-ай, Құдай сүйер бұл қылығы болсайшы, зымияндығы бетіне шығып тұрады. Осыны ойлап болғанша, есіктің алдына тракторын сөндіріп, Оразбайдың өзі де кіріп келді. Сәлем, Ұлжалғас, деп жүгіріп келіп оның қолынан алды. Тіпті қапсыра құшақтап сүймекші де болды. Бұл ыңғай бермеді. Халің қалай? Көрмегелі көп болды. Сағынып та қалдық қой. Сағынсаң келе бермейсің бе? Кім сені тұсап қойған? Сол аяққа тұсау болып жүрген шіркін құтылмақшымын. Не істейтінсі жоқ, не туған баласы жоқ. Аңдығаным мен, күнде ұрыс, күнде керіс. Енді қайтсын ол бейшара. Соның жағдайын жасаудың орнына, сен болсаң жүгіріп маған келесің. Бүйтіп күйдірмеші Ұлжалғас. Мен оны емес, сені сүйемін. Тек сені ғана. Ұзақ үнсіздік орын алды. Айтқанды да, айтпағанды да, не? Бәрі түсінікті еді. Ұлжалғас та кетер емес. Бірақ араларындағы тағы бір адамның тұрғаны анық. Оразбай не істерін білмей, біраз тұрды да қоштасып шығып кетті. Бүгінгі күн ерекше күн болды. Совхоз директоры ақыры шыдамай бетпердесін сыпырып тастады. Оразбай болса көңілдегісін айтып салды. Ал Өміржан, оның жағдайы бұрыннан түсінікті. Ендігі таңдау Ұлжалғастың өзіне қалды. Тағы да 5-6 күн өтті. Күн сәскеге таянғанда Ұлжалғас сүйретіліп орнынан тұрып төсегін жинады. Қолына сыпырғы алып, есік алдын тазалады. Азаматқа тостақпен сүт ысытып беріп, қолына бір үзім нан ұстатты. Күндегі әдетімен баланы енесінің үйіне тастап, кітапханаға келді. Бекерақ келген екен. Мұны іздеп жатқан ешкім көрінбеді. Әдетте совхоздың партогы, рабочкамы, кейде ауыл советтен немесе аудандық мәдениет басқармасынан
өзін әдіскермін деп таныстырып, біреулер бас сұғып, әлде бір мағлұматтар сұрап, жыл сайын көшіріліп жазылатын жылдық жоспардың бір данасын алып кететін. Биыл ол да жоқ. Кітаптарды арқалап әкетсең де мейлің. Тек кітапхананың 10 шақты байырғы оқырмандары іздемесе. Түске таман зілденіп Оразбайдың әйелі келді. Сен менің пайыма көз салғаныңды қашан қоясың? Деп аузына ақ ит кіріп, көк ит шықты. Ұл жалғас болса, әпшәу, көшеде көрсем көрмегендей өте шығамын. Өзің осында келіп, анда-санда бір-екі кітап алып кететінің. Білесің, маған не дейсің сонда? Байыңызға өзіңіз еге болмайсыз ба? Дейді. Анау бет бақтырар емес. Жанжалдың үстіне совхоз директорының тікбақай хатшысы келіп кірді. Ұл жалғасқа бір тілім қағаз ұстатты. Бұйрықтың көшірмесі екен. Онда штат кестесінің қысқаруына байланысты кітапханашы Мәмбетболова ұл жалғас қызметтен босатылады деп жазылыпты. Енді қарайлайтын еш нәрсе қалған жоқ. Есікті құлттап сыртқа шықты. Ауа райы бұзылып, өкпек жел соғып тұр екен. Қаптаған қара бұлт жөңкіліп барады. Ұл жалғас үйіне қарай лібіп келеді. Жол жөнекей ата енесіне бұрылып, азаматты да алмады. Үйге кіріп, есігін іштей іліп алды да, шешінбестен төсегіне құлап кетті. Қыстығып ұзақ жылады. Әлде кімдерге лағнет айтты. Бірақ кімге? Көз алдына тағы да Базарбай келді. Тыныш қана оқып жүрген қызды азғырып, ақыры бір баласымен тастап, елден бұрын әскерге кетіп, жоқ, Базарбайға тіл тигізбеймін. Ол өзіне өзі өлім тілемейді. Жоқ, Базарбайдың кінәсі жоқ. Онда Өміржан кінәлі. Ол неге Базарбайдай бола алмайды? Түріне қарасаң әп-әдемі жігіт. Бірақ сондықтан да ол суып қалған наурыз көже, шірік. Анау директор совхозды таратып жеп, енді мұның да дәмін көріп, түкіріп тастамақшы. Арам. Оразбай, жігіт ақ қой, ақ көңіл. Анау қайтынға қайдан тап болған екен? Бақытсыз еркек. Өзін бақытты ете алмаған жанға өзгені бақытты етер ме? Бұған үлкен бақыттың да керегі жоқ. Өз оққан кітаптардай махаббат та күтпейді. Мұның білуінше, шынайы махаббат иелері бақытты бола алмайды. Ол жалғасқа салса, тек әншейін өзін ұнататын, отбасына адал, азамат екеуін асырап сақтайтын ден сау еркек болса, бұл оған әдемі бір қыз туып берер еді. Күн кешкіріп, батуға айналды. Екі шекесі солқылдап, ауырып барады. Орнынан тұрып, киімдерін ауыстырды. Сыртқа шығып, беті қолын жуып, шай қойды. Таңертеңнен бері нәр тартпағаны есіне түсті. Табаға сарымай шыжғырып, 2-3 жұмыртқа жарып, тамақ ішті. Ойлап, таң атса, әке шешесінің үйіне қайтып көшіп баруға бекінді. Базарбай қайтыс болған соң-ақ, іле-шала әкесі келіп, көшіріп әкетпекші болған. Бірақ бұл Базарбай екеуі түтін түтеткен қуыршақтай үйлерін қимай қалып қойған. Енді қараса, еркегі жоқ үй азынаған ат қорадан артық емес екен. Әдеттегідей телевизорды да қоспады. Алдамшы нәрсе. Өңкей бір ойдан шығарылған оқиғаларды көрсетеді. Мына өмірде оның біреуі де жоқ. Әсіресе анау шетелдік сериалдар, үлде мен бүлдеге оранып, еріккен, ерегіскен жандар. Ал біздің елде әкім қаралардың алдында өтірік айтып, құлдық ұрған біреулер, күтібініп мақтанатындар, бастықтар. Тура біздің совхоздың директоры дерсің. Ол жалғас азамат екеуінің киімдерін түйіншіктерге түйді де, қалған заттарды ертең жинастырам деп
шамды сөндіріп төсегіне жатты. Артыншақ есік қағылды. Жалма-жан үстіне кереует басына ілінген халатын жамылып есікті ашты. Оразбай екен. «Нағып жүрсің?» деп сұрады Олжалғас. «Аш есіңді, айтатын әңгіме бар. Ертең айтасың. Бүгін кеш болып қалды. Үйде ешкім жоқ». «Жоқ, ертеңді күте алмаймын. Бүгін айтуым керек. Аш есігіңді». Одан сайын қаттырақ қақты. Олжалғастың жүрегі дүрсілдеп кетті. Не істерін білмеді. «Үйіңе қайт. Ұят болады. Үйде ешкім жоқ», деді тағы да. Бірақ ешқандай ашу шақыра алар емес. «Аш есігіңді», деп Оразбай иығымен итеріп қалғанда жіңішке ілгек жұлынып кетіп, сыңғыр етіп еденге түсті. Есік айқара ашылып кетті. Оразбай ішке кіріп, есікті тарс еткізіп жапты да, бүрісіп тұрған Олжалғасты құшақтай алды. «Мен саған келдім», деді алқынып. «Бір жолата келдім». Олжалғастың бетінен, мойнынан, маңдайынан шөлпілдетіп сүйе бастады. Есінен тана жаздап, еркінен айырылған келіншекті құшағына алып, дірілдеген ерніне жабысты. Олжалғастың халаты сыпырылып, жерге түсті. Кенет Оразбай Олжалғасты қаңбақша көтеріп алып, бүйірдегі кереуетке жатқызды да, үстіне қона кетті. Екеуі таң атқанша көзілген жоқ. Жан алып жан берісті. Олжалғастың кеудесі қысылып, кейде ауа жетпегендей болды. Бірақ шыдады. Әлсін демдерін алып, әңгімелерін пісірді. Оразбайдың әйелмен қайта-қайта жанжалдасып, ақыры сұраған көрпе төсегін, мал мүлкін бір мәшинеге тиеп, ауылына апарып тастаған бет екен. Енді біраз күн есін жиып, қасына ағасын ертіп, Олжалғастың әкесінен алдынан өтуге бармақшы. «Азаматты қайтеміз?» деді Олжалғас батылсызданып. Ондай жігіт өзіме де керек», деді Оразбай жұлып алғандай. Олжалғастың көзіне бұрқ етіп жас үйірілді.